достар, алдыңғы видеоның жалғасы мынандай вейз дейтін да? Нет, ой, обычный губу мен бара жатырмыз. Иә, анау айтқан типа рахмет оларға, бесплатный оларды таңдады. Бірінші граница бізде, бірінші шекара Словакия болады. Шығып барамыз. Жолды ақырындап түсіріп отырамыз. Кім мүмкін? Бір сотка заключить етті. Я бір сотка бүгін вообще что-то жұмыстар шығып кетті. Қазір пик етіп тоқтамай жатыр. Кажется, этот машиналардың көтерілісі басталайын деп жатқан сияқты. Восстание машин Қытай сапасын. Сөнбейді, вообще сөнбейді телефон. Технопровод 3, білмеймін неге екен. Вроде графический ключ барлығы дұрыс болды. Кеше сол отельге келдік, хостелге. Вроде нормально істеп тұрды да. Кешке таман перезагрузкадан кейін қосылмай қалды. Өзіміз түсінбейатырмыз не болатқанын. Бүгін 29 тамыз, 2023 жыл. Ана шумнағы қазір естімейді бәрі. 29 тамыз, 2023 жыл. Әне сотка күйчі. Я. Нина жеде. Сумканы ішіне салып қойдым сотканы. Дауысы. Не осылай? Осылай сотка. Дауысын шығарып, пикет етіп тоқтамай тұр. Білмеймін неге екенін. Түсінбедік. Қазір Польшадан шығып барамыз. Алла жаса, Словакияға жақындағанда тағы да видео түсіреміз, иә? Бізге жол амандығын тілеп отырыңыздар. Мүмкін, я біз не я Европаны арман қарай қарауға бара жатырмыз. Енді Европаның тоже басқа қалалары, ой, басқа елдері, Словакия, Венгрия. Я. Мүмкін осылай жүрген адамдар болса, тәжірибелеріңізді бөлісіңіздер. Көлікпен Европаны аралап жүрміз, арман қарай тағы шығамыз деген ойымыз бар. Алла жазса, Алла бұйыртса, тек қана жолымыз ашық болсын. Келесі видеоға дейін, достар, қолдап отырыңыздар. Сау болыңыздар, міне. Келесі видеоға дейін тағы да видеолар саламыз келесі шекарада. Сау болыңыздар.